Құрметті көрермен, біз жалғастырамыз. Және өдеткендей. Қатарымыздағы бір қатысушымен қоштасатын уақыт келді. Ол қатысушы кім? Ол өзін жобада қалай көрсет алды. Нәтижеге жетті ме, жоқ па? Оны қазір білеміз. Ол кез келген қатысушы болу мүмкін. Мүмкін Айза болатын шығар. Мүмкін Айка. Тіпті Дәулет те болу мүмкін. Көп созбайық. Бүгін Қалым сен жобасымен қоштасатын қатысушы Кенжебек. Келе ғой. Қатысушылар таңғалып отыр. Неге? Бүгін ғана жұп болды ғой деп, көрермендер де таңғалып отқан шығар. Бірақ бұл біздің шешіміз емес. Бұл Кенжебектің өзінің шешімі. Оған белгілі бір мәселелер бар, өз айтып берсін. Осында келгенде әрқайсыңызбен танысқаныма, әрқайсыңызды көріп осы бірге сіздермен өз бақытымды іздеп отырғаныма өте қуаныштымын. Әрқайсыңыз іштеріңізде керемет жансыздар, бақыт болуға әбден лайық адамсыздар. Сондықтан сіздерді құрметтеймін, ешқашан ұмытпаймын. Себебі менің отбасылық жағдайлармен кішкене анам сырқаттан қалды. Сондықтан қасында болайын, жәрдемшісі болайын деп шештім. Және де өз бақытымды таптым ғой. Ең бастысы бұл адамдарды екі ғашықты қосатын. Бақытыңды шақырай ортаға, я? Айдана, келші ортаға. Шынымен де, Кенжебек жобадан нәтижемен кетіп бара жатыр. Біз қоштаспаймыз, кездескенше дейміз, өйткені арасында студияға келіп, ара қатынасы қалай жалғасып жатыр, е? Бір нәрсе айтып кетсем, мынау өте киелі орын қатысушының орындығы. Осы орындықты бағалаңыздар, бағасын біліңіздер, өз бақыттарыңызды табыңыздар, әнжерге отырған адамдарды қадірлей біліңіздер, қастерлей біліңіздер, және өз бақыттарыңызды тапсаңыздар, мынау орынды өзге бақытты болғысы келетін жандарға босатып берсеңіздер, ол өте керемет, өте батыл шешім болады деп ойлаймын. Және әрқашанда шынай болыңыздар, маска кимеңіздер, әрқашан өздеріңіз шынай болсаңыздар, шынайы жандарыңыз табасыздар, жұптарыңыз табасыздар, бақытты боласыздар. Тапсын тезірек. Және қалаулым сен жобасының ұжымдарына, Асыл ханымға, Шахкер мырзаға, осындағы редактор мырзаларға, барша жұмыс істейтін Голдбендқа барлығына үлкен рахметімді айтқым келеді. Сіздердің арқаларыңызда екі жас бақытты болып бір-бірін табады. О, рахмет саған, Кенжебек. Қазір қатысушылар Кенжебекпен қоштасады. Ал құрметті көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Ертең сағат 15:00-де НТК арнасы қосылып болсын. Сау болыңыздар. Сенсіз арман бекер ғой, көңіліме сырласу. Өмір заңы екен ғой, кездесу мен қоштасу. Қиналсаң да көнерсің, басқа түскен тағдырға. Жаным оған не дерсің, жеткізбесе арманға. Енді маған сен бір елесің, сен ұмыта алар емеспін. Жанарыңда қалды елесің, сен ұмыта алар емеспін. Аңсап сен де жүрсің бе, жанарыңды талдырып. Атқан сайын әр күнге, үміт отын жандырып. Мезгіл өтіп барады, кеттің менен хабарсыз.
жүрексіз дам жанады, көніп келем ұмалсыз. Енді маған сен бір елесің, сен ұмыта алар емеспін. Жанарында қалды елесің, сен ұмыта алар емеспін.